Шымкентте дінтанушылар тағы да бір дүрлікті. Бұл жылы олар далада қала жаздады. Бұған басы даудан арылмай келе жатқан Нұржан Тұрсынбай басқаратын оңтүстік Қазақстан облысы дін мәселелерін зерттеу орталығының қарызы себеп болыпты. Осы орталық жалдап отырған ғимарат иелерінің айтуынша, былтыр мұндағылар 2,5 миллион теңгеден астам қаржыны бермей қойған. Биылғада келісім шарт жасалмай, созбалаңға салған директорды қызметкерлерімен бірге жалға берушілер бүгін кеңселеріне кіргізбей қойды. Дін танушылардың кезекті айғай шуына Бек Абиев куә болды. Таңертеңгі сағат 9-да қызметіне келген дін танушылар жұмыс орындарына кіре алмай абдырады. Ғимаратты жалға беріп отырғандар есікті тарс жауып, 20-ға жуық қызметкер далада сандалды. Сондағы себеп дін мәселелерін зерттеу орталығының басшысы Нұржан Тұрсынбай өздері жалдап отырған кеңсенің әкімшілігімен келісім шарт жасамай созбалаңға салыпты. Сосын ғимарат иесі не құжатын реттесін, не басқа жаққа кетсін деген талап қойған. Бірақ дін танушылардың бұл жерден қозғалғысы жоқ. Біріншіден адамдарға да мақыл қарашы, біз өзіміздің күшімізді физически айтпай қояйық, да? Тасыйымыз онша-мұншасын көтереміз. Мебельдер жарамайды, жарамайды. Қаншама мебельдер? Жарамайды. Бір жылда үш ғимаратқа көшіп қонып, ауысу деген сөз ол нагрузка сынған бәрі. Көрсеңіз бұл, оны түсіріп алсаңыз болады. Орындықтардың бәрі уже қирап біткен. Қызметкерлер бір сағаттай далада қалып, айғай шу шыққан соң ғана орталық пен жалға берушілер арасында бір жылдық келісім шарт түзілді. Діндарлар сосын барып өз кеңсесіне кіргізілді. Ал ғимаратты жалға берушілердің айтуынша, Нұржан Тұрсынбайдың қулығына құрық бойламайды екен. Дін мәселелерін зерттеу орталығының басшысы былтыр 3 айдың ақшасын бермей, қыруар қарызға батырған көрінеді. Жазбаша түрде ешқандай жауап бермей, ауызша ия отырамыз деп алдап 3 ай отырды. 3 ай отырып басқа жермен келісім шартқа тұрып қойғанбыз деп сол жаққа ауысып кетті, көшіп. Бірақ 3 айда отырған ақысын төлемей кетті. Әр айына 900 мыңнан 2 миллион 700 мың төлемеді. Бір мәрте алдандық сөйтіп. Енді екінші рет алданбайық деп келісім шартқа отырыңыз немесе босатыңыз деген талап қойды. Жалпы Нұржан Тұрсынбайдың басы былтырдан бері даудан арылмай ақ қойды. Мамыр айының соңында оған ұқсас адамның жыныстық қатынасқа түсіп жатқан видеосы әлеуметтік желілерге тараған еді. Содан соң жұмысынан өз еркімен кетіп, жарты жылдан кейін қызметіне сот арқылы қайта келген оны ұжымы қайта қабылдамай қойды. Қол астындағылары оның кадрлық бизнеспен айналысып, өз ұжымдастарымен соттасудан басқа ісі жоқ деп шулаған. Ал бұл наразылықты өзінің қаталдығымен түсіндіретін басшы бүгінде ашық сұхбат беруден бас тартты. Камераға сөйлемеймін деген діндар ешкімге қарыз емеспін дегенді есіктің артынан ғана айтып жатыр. Әр уақытта бұлардың біздің істеген әрекеттеріміз бәрі заңды болып шешілген. Ешқандай қаражат мәселесінде жаңағыдай оңды солды болмаған жағдай болмаған біздің мекемеде. Сонда сізге жала жауып тұрмақ ғимарат бізде жала жауып тұр. Жала жауып тұр мәселесі ол. Өз қызметкерлерімен соттасқыш басшыны кеңсені жалға берушілерде былтырғы қарызды қайтаруын талап етіп сотқа бермекші. Ашық әңгімеден қашқан Нұржан Тұрсынбайды өзінің басшылары да, яғни дін істері басқармасындағылар да қызметіне сай еместік жөнінде айтып сотқа берген екен. Сондықтан әуесқой порновидео арқылы аты шыққан дін танушының ары кетсе 2 ай ішінде қызметінен қайта босатылуы да ғажап емес. Бек Абиев, Евгений Сергенко, КТК, Шымкент.